Шикізат тапшылығынан өндірісі өрге баспай бірнеше жыл бойы жұмысы тоқтап қалған оңтүстік Қазақстан облысындағы керамогранит шығаратын зауыт қайта іске қосылды. Оның еңсетіктеуіне Қазақстанның инвестициялық қоры қолдау жасады. Қазір кәсіпорын нарық сұранысына сай жылтыр және күңгірт түсті керамикалық тақтайшаларды төрт түрлі пішінмен шығарып жатыр. Ерлан Әбілдаев Қазақ ұлттық техника университетінің түлегі, физика және техника мамандығын игеріп шыққан жас, алғашқы еңбек жолын осы зауыттан бастап отыр. Зертханада дайын өнім алу үшін өндіріске жіберілетін шикізаттың сапасын тексереді. Мұнда мемлекеттік жұмыспен қамту бағдарламасы арқылы орналасты. Түсіне екіншісі жылтырлығына, одан кейін қаттылығына біздің жаңағы үш сынағымызды өткізу үшін өзіміздің талаптарымыз бар. Талапқа сай келсе шикізатты өндіріске жібереміз. Егер талабымызға сай келмесе, қайта өңдеуге жібереміз. Кәсіпорынның іске қосылуы арқасында Ерлан секілді тағы 175 азамат өзіне қол келетін жұмыс тапты. Жалпы МК Керамик елімізде құрылысқа қажетті керамогранит материалдарын өндіретін алғашқы зауыт. Ғимараттардың едені мен қабырғасына жапсырылатын құрылыс материалына өз елімізде сұраныс жоғары. Өйткені әлі күнге керамикалық тақтайшалар тек шетелден тасымалданады. Жаңадан іске қосылған өндіріс орны енді жылына 2 миллион шаршы метр осындай дайын өнім шығарады. Қазіргі шығаратынымыз керамогранит, керамический плитка болашақта шығаратын ойымыз бар. Онда екіншілігін қою. Керамогранит өндірісі үшін қажет шикізат кварц құмы, шпат және отқа төзімді саз. Енді зауыт бұл өнімдерді бұрынғыдай шеттен тасымалдамайды. Еліміздің батысы мен орталығынан мол қоры табылып отыр. Жылдың ақырына дейін барлық негізгі шикізаттар Қазақстаннан шығарылатын болады. Ол каолин, беложегущийся дейді, тугоплавкий глина дейді. Оның екі түрі бар. Оныкен жаңағы кварц құмы. Бұл отандық өнім сапасын жақсартуға, сондай-ақ өзіндік құнын мейлінше арзандатуға негіз болып отыр. Қазақстанда жасалған керамикалық гранит ішкі сұранысты қанағаттандырумен бірге келешекте шетел нарығына да экспортталады. Ғани Қалмұханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, оңтүстік Қазақстан облысы.